тессалонике шеерінде яшаған иманлыларға екінші мектуб биринши бап павел силуан ве тиматей тессалонике шееріндекі алла бабамызның ве рабби иса месихның иманлылар жемиетіне. алла бабамыз ве рабби иса месих сізге иилик ве тынчылық аманлық берсін. аға қардашылар, біз сіздер үчін вақыт аллаға шүкір етмек керекміз бұ доғырыдыр, чүнкі иманыңыз қавейлеші, ойз аға қардашлық севгеніз әп арта. Шу себептен біз Алланың жемиетлері алдында сізлернен мақтанамыз, чүнкі сізлер бүтін зұлым ве беляларға сабырнен ве ишанчнен чыдап тұрасыңыз. Бұ Алланың суды адалетлі олғаныны көстері. Сізлер Алланың падишалығына лайық олачақсыңыз, оның үшін бұл azoblarni шекесіңіз. Егер Алла сізді азаплағанларға bela берсе, бұл тек адалетлі олыр. рабби иса өз qudratli мелеклерінен берабер көклерден келгенде алла сізге азап чеккенлерге ве бізге раатлық бережек алла оны танымағанларны ве Раббиміз Исаның qуvанch xabariне бойсунmағаnlарni алевленген атеш ичинде жезалайжақ. олар эбеди өлім жезасына оғрайжақлар ве раббиден ве оның шуретli qudретиdен аyriлаjаклар Шу kuнi о эпсi азизлер арасында шурет казанмага кележек ве оңа инанғанларның эпсiнi айретте калдыражак Сиз де анда олурсiңiz chunki бізім shаtligimizga инандыңыз. Шу себептен біз әр вақыт сізлер үшін дуа оқуымыз. Алла сізлерні сіздің чағыруыңызға лайык көрсін ве өз құдіретінен бүтін яқшы істеклеріңізді ве иманыңыздың ішін бежерсін. О вақыт Раббиміз Исаның ады сізлерде шүретленежек. Алламыздың ве Рабби Иса Месихның эйлигине көре сізлерде де онда шүретленежексіңіз. Тессалони келелерге екінджі мектуб, екінджі бап. Раббиміз Иса Месіхнің келечегі ве бізім оның янында топлана жағымыз аққында айтқанда, аға қардашлар, сіздерге ялварамыз, ақылларыңыз тез елдан ұрылмасын, іч бір рухның, яда лафның, яда бізімкі кебі іч бір мектубның, Раббінің күні келді деген хабері сіздеріні қорқызмасын ич кімсе сизлерnи чеhi түрлі yoлlaрнен алдатмасын, башта Алладан ваz вақты кележек, ве өлім o'лiм o'gлi ішлер япқан адам пайда олажак о эр шеге каршы чыкажак өзіні алла ве азизлик адланған эр шейден юкселечек ве алланың сарайында өзіні отыртып, өзіні алла деп кo'сtереjек мен яныңызда олған вақытта бұларны сізлерге айтқаным ақылыңызда йоқ ма? өз вақытындан эвел пейда олмаға оңа не yол бермегеніні сіз білесіңіз Қанунсызлықның сыры шымды артық әрекет ете Ләкин оны тұтып тұрған бар ве йолдан алынмаған же о оны тоқтатажақ соң қанунсыз ishlar япқан пеydа olajaq Ләкин Рабби Иса келіп, өзінің нефесінен оны o'ldiреjек көрriнішінеn оның қуветіні yo'қ етежек. qаnунсыз адамның келуі шейтанның арекетлеріне көре түрлі күчінен, белгілернен сақте мүджізелернен костерілежек о өз өліміне кетеятканларны әр түрлі яманлықларнен yолдан уражак олар құтылыш бережек ақиқат севгісіні қабыл етмеділер. Шу себептен Алла оларға қудретлі бір ялан еллай жақ, ве олар яланға инана жақылар. Соң ақиқатқа инанмағанлар, яманлық япмаға севген бүтін адамлар сұт етілі жеклер. Раббінің севімлі аға қардашлары, сізлер үчін әр вақыт Аллаға шүкір әтмек керекміз, чүнкі Алла әвелден сізлеріні құтылышқа сайлады, ве сізлер рух ярдымынен, азиз олдыңыз ве ақиқатқа инандыңыз. Раббиміз Иса mеsihning шуретіне qo'shilganingiz деп, u сiздерni бuңа біз кетірген қуанышлы хабернен чағырды Шуның үчін, аға қардашlар қатты тұрыңыз ве я ағыздан, я мектуbнен бізден алған огретулерni тұтыңыз Бізні севген, эбедиен теселлі берген vе эилікке yaxsшы uмiт берген раббимыз иса месих va ә алла баbамыз өзү сизге теселлі етсин va ә әр бир хайырлы иш vе сөз үcчүн қувет берсин тессалоникелилерге экінчі 3 үчінчі бап ахыр соңы аға кардаштар бізім үчін дуа оқыңыз раббиның сөзі сіздерде дарқалғаны кібі Тез дар қалсын ве шуретленсін, біз ярамай ве яман адамлардан құтылайық иманы олмаған адамлар бар да? Рабби ішанчылыдыр, о сізлеріні қуветлештіречек ве ямандан сақлайчақ. Біз Раббинен бірлікте олып әмінміз, бұйырғанларымызны бежересіңіз ве ілеріде бежереджесіңіз. Рабби yuрекlерinңiзni Алланың севгісіне va месiхning сабырына dog'risin Аға qардашlaр Раббиміз иса месихнiң адынен сізлерге бұйырамыз бізден қабыл еткен огретуni бежермеген, тенбел яшаған әр бір аға қардаштан ұзақлашыңыз Өзлеріңіз білесіз сізге бізден орнек алмақ керек біз сіздің араңызда олғанымызда тенбел олмай едік, іч кім сенің отмегіні бедава ашамай, ләкін сізің іч біріңізге ағыр келмесін деп, біз кеджі күндіз тоқтамайып чалыша едік. Бұна аққымыз олмағанындан дегіл, сізлерге мисал көстермек ічін ве сіз бізден орнек ала жағыңыз ічін шуны япа едік. Біз сізде олғанда, сізге бұны бұйырдық. Кім чалышмаға істемесе, аш ашамасын. Ләкин енді базыларыңыз тенбел олғаныны эштеміз. Олар іч бір іш япмайлар, амма башқаларының ішіне қарышалар. Бойлы адамларға Рабби Иса Месіхнің адындан ялварамыз ве буйурамыз. Тынч олып чалышсынлар ве өз қазанған отмеклеріні ашасынлар. Сіз ісі аға қардашлар, яқшылық япыңыз ве рухтан түшменіз. Егер бір адам бұл mеktubda язған сөзлерімізні dinglamasе оны көзде тұтыңыз, va о утансын деп, ондан узақлашыңыз Бойлы адамны душман саймаңыз амма оны қардашыңызны кибі тенбиелеңіз Аманлық Раббисі өзі сізлерге әр вақыт ве әр шейде тынчлык аманлық берсін. рабби сiздің епіңізнен олсын мен павел ө'з қолымнен бу селямны язам әрбір мектuбімде бұ менің белгімдір, мен бойле язам. Раббиміз иса месихнің әйлігі сізің әпіңізнен олсын